Ірі және орта бизнес өкілдеріне төтенше жағдай кезінде салықтық жеңілдіктер енгізу, мұнай өндіруші компанияларға үлкен қолдау. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде энергетика министрінің орынбасары Әсет Мағауов осылай деді. Коронавирус әлемде көптеген салалардың дамуын тежеп жатқаны белгілі. Дерттің деңгейіне байланысты Қытай мұнайға деген сұранысты азайтты. Алып мемлекеттерде енгізілген карантиндік режимде мұнай өндірісіне өз әсерін тигізуде. Брифингке қатысқан мамандары қаралтын бағасының жақын арада оңалуы екіталай дейді. Ал біздің елімізде мұнай өндірушілерді қолдауға арналған барлық жағдай жасалған. Әзірге қаралтын нарығында компаниялар бұрынғы режимде жұмыс істеп тұр. Жұмыс орындарын сақтап қалу үшін барынша шаралар қабылданып жатыр. Объективті түрде қарайтын болсақ, жұмыс орнын қысқарту және қаржылай үнемдеу өндіруші компаниялар және оның бас мердігерлерінде болмайды. Ол тікелей қызмет көрсету компанияларында болады. Мұнай газ өндірісіне қызмет көрсету саласында 2000-нан астам кәсіпорын бар. Шамамен 200 мыңға жуық қазақстандық жұмыспен қамтылып отыр. Өте үлкен экономикалық сала.